Білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев мектептердегі жаппай төбелестерді тоқтатудан гөрі сондай жаға жыртыстардың видеосы желіге тарап кетпеуіне қатталаңдайтын сияқты. Министр бұндай видеолар шыққан бетте мұғалімдер мен психологтер ақпарат министрлігіне видеоны өшіру туралы шағым жасалу тиіс деді. Шағым бұрынғыда екі апта емес, бір сағатта жетеді дейді министр. Чтобы они сразу обращались за отключением в YouTube, Facebook там, и так далее. Чтобы у нас вот такие видео с избиением, они не гуляли по две недели в Казахстане. Их сразу надо будет отключать. Сонымен қатар министрлік мектепке алып келуге болмайтын заттардың тізімін де бекітті. Олардың ішінде газ баллондары мен суық қару бар. Әр мектепке камера орнатылады деген министр оқушылары бірнеше рет төбелескен директорды орнынан кетіруді талап етеміз деді. Ал елдің бірнеше аймағында оқушыларды қорлап жатқан әлімжеттікке байланысты құрылған комиссияның не шешкені алқа отырысында жарияланбады.